Саламатсыздар ма студенттер? Бүгін біз психология пәні бойынша темперамент тақырыбын өтетін боламыз. Сабақтың жалпы мақсаты темперамент туралы түсінік бере отырып, оның ерекшеліктерін ұғындыру, темпераменттің басқа психикалық қасиеттермен байланысын түсіндіру, студенттердің ойлау қабілеттерін, зейінін, пәнге деген қызығушылығын арттыру, өз бетімен жұмыс жасауға баулу және шығармашылыққа бейімдеу болып табылады. Сабақ соңында күтілетін нәтиже студенттер темперамент және темпераменттің типтерін, адам өміріндегі рөлін, мәнін талдай алатын болады. Сабағымызды орыстың ұлы педагог ғалымы Константин Дмитриевич Ушинскийдің сөзімен бастағым келіп отыр. Тұлғаны жан-жақты тәрбиелеу үшін оны жан-жақты білу керек дейді. Яғни біздер бастауыш білім беру мұғалімдері әрбір баланың жүрегіне жол таба білу үшін оның жеке басының қасиеттерін, мінез-құлқын, ерекшеліктерін жетік білуіміз қажет. Жалпы темперамент дегеніміз не? Темперамент дегеніміз жеке жүйенің тума қасиеттерінен туындайтын адамның жеке өзгешеліктерінің бірі. Яғни толықтай орталық жеке жүйесінің ерекшеліктеріне байланысты. Темперамент терминін алғашқы рет ежелгі грек дәрігері Клавдий Галин енгізеді, ол 13 типін зерттеп көрсетеді. Ал темпераменттің негізгі 4 түрін ежелгі грек дәрігері Гиппократ енгізеді. Яғни адам бойындағы 4 сұйықтың болатындығын дәлелдеген, 4 сұйықтың қайсысы басым болса, сол типтің өкілі болады деп жырымдайды. Латын сөзінен аударғанда темперамент сөзі біркелкі деген мағынаны білдіреді. Яғни сыртқы әсерлердің сезгіштік деп айтуға да болады. Ал орыс физиолог ғалымы Павлов бойынша адамның жүйесінің типтерін былайша қарастырылады. Сангвиник темпераментіндегі адамдар көбінесе ширақ, жеке жүйесі күшті, қозуымен тежелуі тең, қозғалғыш адамдар деп анықтама берсе, флегматиктерді жеке жүйесі күшті, қозғалысы баяу, қозуымен тежелуі тең деп түсіндіреді. Холериктерді ұстамсыз, жеке жүйесі күшті болса, меланхоликтер ол жеке жүйесі әлсіз тип өкілдері деп қарастырылады. Бұл жерде айта кететін тағы бір жайт, темпераменттің күшті және әлсіз типтері болады, бірақ оны жақсы, жаман деп бөліп қарастыра алмаймыз. Себебі әрбір типтің өзіндік ерекшеліктері бар. Енді темпераменттің типтеріне психологиялық сипаттама беретін болсақ, сангвиник темпераментіндегі оқушылар көбінесе қозғалғыш болып келеді. Ондай адамдар ақ көңіл, еті тірі, жеңіл мінезді, ренжігенде тез қайтып қалады. Коллектив арасында жүргенді ұнатады, көбінесе лидерлікке ұмтылады, қысылып қымтырылмайды. Бұндай оқушылар көбінесе сабақ қызықты, әрі жат ерекшеліктеріне сәйкес болса, материалды тез ұғынып алады да жақсы есте сақтайды. Жақсы жағы жаңағы ортаны жатырқамайды, тез табыса білу қабілеті болса, кемшілігі бастаған ісін аяғына дейін көбінесе жеткізбей жатады. Келесі темперамент типі біздегі холерик типіндегі оқушылар қандай болады? Бұлар өзінің тездігіменен, шапшаңдылығыменен, ұстамсыздығыменен, тым қозғалғыштығыменен ерекшеленіп отырады. Көбінесе күйгелектігі басым болады. Қарым-қатынаста тынымсыз, көбінесе агрессивті, шамданғыш келіп жатады. Енді бұл холериктің сонымен қатар жақсы тұсы да бар. Бастаған ісін соңына дейін жеткізуге тырысады. Кез келген проблема холерик үшін шешілмей қалмайды. Яғни холериктер тығырықтан тез жол таба білетін типтер болып табылады. Келесі темперамент типі біздегі меланхоликтерді атап өтеміз. Меланхоликтегі бұл оқушылар көбінесе қатты тітіркендіргіштер болады ғой, осыған жауап бере алмайды. Ұзақ және көп күш түсірсе, олар жұмыс істей алмайды. Тез шаршайды бұлар. Ортада, мүмкін үйде болсын, басқа да іс-әрекеттерді
көп жағдайда өзінің қабілетіне, күшіне сәйкес келетін жұмыстарды жақсы орындап жатады. Меланхоликтер ортада бірінші сөз бастамайды, өте сезімтал, ренішін ұзаққа дейін сақтап қалуы мүмкін. Көбінесе бұндай оқушыларда мына коллектив арасында көбірек ұрысыпға болмайды. Себебі олар сезімтал. Осыны ескеріп отыруымыз қажет. Келесі темперамент типі біздегі флегматиктер. Бұл флегматик көбінесе байсалды, асықпайды, баяу типтің өкілі, істі ойланып, төзімділікпенен істейді, жаңағы бастаған ісін аяғына дейін жеткізе біледі. Флегматиктерден көбінесе мықты дос шығады, яғни сырды өте жақсы сақтайды. Флегматиктер сабақты жақсы оқиды, бірақ қол көтеріп қайтпайды. Сондықтан да осындай оқушылар болып жатса, көбінесе флегматиктерді көбірек сұрақ жауапқа тарта отыруымыз қажет. Жақсы, олай болатын болса, 4 типке жалпы сипаттама берілді, жүйке жүйесінің типтеріне мәлімет берілді. Олай болатын болса, келесі экранда көріп отырғаныңыздай, кішкене демалайық, бір жағынан тапсырма ретінде сіздерге бергім келіп отыр. Тапсырманы оқимын, мұқият тыңдаңыздар. Сіз орындықта демалып отырғансыз. Қасыңызда сіздің бас киіміңіз жатыр. Қасыңызға бір адам жақындап келіп, сіздің бас киіміңізге отырды. Сіздің реакцияңыз. Суреттен өзіңіз бір суретті таңдап алып, осы жерден айтсаңыздар болады. Мен екінші суретті таңдаймын. Айнұр екінші суретті. Ишан бірінші суретті. Мен үшінші сурет. Үшінші сурет. Өте жақсы. Олай болатын болса, нәтижесін көрейік. Тапсырма нәтижесі. Бірінші сурет таңдағандар көбінесе бұл реакция көрсететіндер сангвиниктер, қалай дедік жаңа, ақ көңіл, ақ жарқын, осындай іс-әрекетті жасайды. Екінші сурет таңдағандар көбінесе меланхолик типі, жаңағы мұңайып, жылап, сезімталдығын көрсетіп жатыр. Үшінші суретті көрсеткендер көбінесе холериктер. Шап беріп, бірден өзінің агрессиясын көрсетіп жатыр. Суретте көріп тұрғаныңыздай. Төртінші сурет таңдағандар бұл флегматиктер. Ешқандай байсалды, байыпты, бір орында өзінде отыр. Енді тамаша, жақсы жауап беріп жатырмыз. Олай болатын болса, екінші тапсырмамызға көшейік. Екінші тапсырма бұл сіздерге жазбаша түрде жауап беруіңізді сұраймын. Дәптерлеріңізге мына жерде кестеде көріп отқаныңыздай жүйке жүйесінің ерекшеліктеріне байланысты толтыруыңызды өтінемін. Берілетін уақыт 1 минут, уақыт кетті. Әр типтің өкіліне мына жерге анықтама беріп кетуіңізді сұраймын. Басталды уақыт. Уақыт аяқталды. Тоқтатамыз. Жақсы, холерик, сангвиник, флегматик, меланхолик 4 типке байланысты. Кім қайсысына жауап береді? Мен сангвиник таңдадым. Сенбаева сангвиникке. Жүйке жүйесінің типтері қандай болып келеді бұлар? Жүйке жүйесінің типтері ширақ келеді, ал қасиеттері бойынша жүйке жүйесі тепе-тең және қозғалыс болып келеді. Тағы флегматик, холериктерге, меланхоликке.
холерик, мен таңдадым апай, ишан жүйке жүйесінің қаттырақ. типтері ұстамсыз болып келеді, және күшті, тең емес, қозғалғыш болып келеді. Жақсы. Мен меланхоликті таңдадым. Ол жүйке жүйесінің типтері әлсіз болып келеді, және де қасиеттер жағынан әлсіз, жағынан баяу, және де қозғалғыштығы жағынан баяу қозғалады. Жақсы, ондай болатын болса жауабын көрсетейін. Өздеріңіздің толтырылған кестедегі жауабыңызбен экранда көрсетілген жауапты салыстырыңыздар. Дұрыс болған жерге плюс белгісін қойып кетіңіздер, дұрыс емес жерге минусын қойып кетіңіздер. Өте жақсы. Біразыңыз дұрыс жауап бердіңіздер. Олай болатын болса, келесі тапсырмаға көшеміз. Жақсы. Олай болатын болса, бүгінгі сабағымызды бекіту мақсатында экранда көрсетіліп тұрған Kahoot.it сайтына кіруіңізді сұраймын. Барлықтарымыз Kahoot.it сайтына кіреміз. Қазір экраннан пароль шығады. Көрінді ме? Экранда код берілген. Осы кодты теруіңіз қажет. Көрініп тұр ме? Көрінгендер қол көтере қойыңыздар. Көрінді, біз тіркеліп жатырмыз деп. Өте жақсы. Жақсы, жақсы. Онда бастаймыз ал. Темперамент дегеніміз не? Жауаптары көрініп тұр ғой, иә? Оқып, біреуін таңдайсыздар. Өте жақсы. Келесі сұрағымыз. Темпераменттің 4 типін ең бірінші анықтаған кім? Өте жақсы жауап беріп жатырмыз. Келесі сұрақ. Павлов холерик темпераментті адамды кім деп атады? Бұл жерде жылдамдықта қажет. Өте жақсы. Келесі. Жүйке жүйесінің тума қасиеттерінен туындайтын адамның жеке өзгешеліктерін не деп атаймыз? Өте жақсы. Ақжүніс алда келе жатыр. Темпераменттің ұстамсыз түрі қалай аталады? Келесі сұрақ. Темпераменттің әлсіз түрі? Өте жақсы жауап беріп келе жатырмыз. Келесі. Темпераменттің күшті ширақ типі? Бір нұсқаны таңдаңыздар. Өте жақсы. Келесі сұрақ. Қозу мен тежелудің бір-біріне тең келуі қалай аталады? Өте жақсы. Енді тест соңында Ақжүніс сізді құттықтаймыз. Өте жақсы жауап бердіңіз. Салтанат, Айнұр, сіздер де жақсы деңгейде өз білімдеріңізді көрсеттіңіздер. Рахмет.
Олай болатын болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылау мақсатында рефлексия пирамидасына назар аударамыз. Бүгінгі сабақтан сіздің үйренген 4 мәліметті, білген 3 мәліметті, көбірек білгіңіз келетін 2 мәліметті және есте сақтау керек бір маңызды мәліметті айтып кетуіңіз қажет. Кім бастайды? Мен бастаймын. Айнұр, сіз бүгінгі сабақтан білген 3 мәліметті айтасыз, иә? Иә. Бүгін темперамент дегеніміз не екенін, және де темперамент терминін Клавдия Галлен ашқанын, сонымен қатар темперамент термині 4 типке бөлінетінін білдім. Өте жақсы, рахмет. Енді Ақжүніс? Есте сақтау керек бір маңызды мәлімет. Темперамент термин ең алғашқы рет грек дәрігері Клавдия Галлен енгізді. Және де ол ағылшын тілінде аударғанда темперанс біркелкі деген мағынаны білдіреді, және де есте сақтау қажетті ол әр типтің өзіндік ерекшеліктері бар екенін есте сақтауымыз қажет. Өте жақсы, рахмет. Ишан? Менің көбірек білгім келетін 2 мәлімет бұл оқушылардың темпераментімен жұмыс жасау және де олармен жеке жұмыс жасау, қадағалау. Жақсы, рахмет. Ишан, сіздің бұл кері байланысыңызды келесі алдағы сабақтарда толығырақ беретін боламын. Олай болатын болса, сабағымызды Вильгельм Вундтың мына сөздерімен аяқтағым келіп отыр. Қуаныш пен қайғыда сангвиник болыңыз. Өміріңізде маңызды жағдай болғанда меланхолик болыңыз. Кез келген затқа қызығушылық танытқыңыз келсе, холерик болыңыз. Шешім қабылдауда флегматик болыңыз. Осыменен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Барлықтарыңызға назар аударып, тыңдап, қатысқандарыңыз үшін алғыс айтамын. Сау болыңыздар.